премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр Сарыарқа шағын ауданында 1,5 мың оқушыға арналған екі қолайлы мектептің құрылысымен танысты. Қазір нысандарда кірпіш қалау, әрлеу, сыртқы және ішкі инженерлік желілерді, сондай-ақ терезе блоктарын орнату жүргізілуде. Областта 9 жайлы мектептің құрылысы басталып кетті. Оның 2-у Көкшетаудағы Сарыарқа шағын ауданында орналасқан. Мердігер білім беру мекемесінің ішкі дизайнын әзірледі. Ал 3-ші қабаттың бір ерекшелігі әрлеу жұмыстарында тек 3 түс қана қолданбақ. Начинаем работу по благоустройству, потому что чтобы время не ушло, летний период, если у нас дача будет в декабре, нам надо будет асфальт и прочие работы сделать вот уже. Сейчас план такой, что заканчиваем периметр, выходим на благоустройство. Внутренние работы не будут продолжаться уже. На сегодняшний день разработан у нас рендер, внутреннее наполнение, вот как будет мебель, позиция мебели, покраска и так далее. Все это мы уже на первом нашем проекте обкатали. В принципе, мебель, она уже вся заказана. К 1 сентябрю мы уже все это установим. Приоритеты должны быть проект по школам, потому что национальный проект. Обязательно. Нас... Проект детям из нацфонда, средства выделяются. Екінші білім беру мекемесінде бірінші қабаттың құрылысы жүріп жатыр. Жалпы жобаның сомасы 8 миллиард теңгеге жуық. Роман Скляр құрылыстың белгіленген мерзімде сапалы аяқталуын қамтамасыз етуге жеттігін атап өтті. Риза Гүлшаменова, Вероника Цветкова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.